Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін 6-12 ғасырлар арасында Орталық Азия мен Қазақстан аумағында өмір сүрген түркі мемлекеттері туралы айтып беремін. Бұл кезең түркі мемлекеттері үшін ең маңызды кезеңдердің бірі болған. Ең бірінші айтатын ел ол түркі қағанаты. Түркі қағанаты ең алғашқы және ең қуатты түркі мемлекеті деп айтуға болады. Оның билеуші Бумын қаған Алтай мен Орталық Азияда түрік тайпаларын біріктіріп түркі қағанатын құрған. Олар Жужа мемлекетіне қарсы көтеріліс жасап өз тәуелсіздігін алған деп айтуға да болады. Мемлекеттің аумағы Алтайдан бастап Қара теңізге дейін, батысында Иран, Византия деген елдер болса, ал шығысында Қытаймен шекаралас болған. Қағанаттың билеушілері Бумын және оның інісі Естемей болған. Түріктердің руна жазуын қолданғанын Орхон Енесей ескерткіштерінен білсе болады. Ол жақта күлтегін, білге қалған және тоны көк жазбалары сол заман өмірі мен ерлігін көрсетеді. Түрік қағанатын құруы Евразия даласындағы алғашқы түркі өркениетінің негізін салды. Содан кейін олар екіге бөлініп кетеді. 603 жылы батыс түрік қағанаты және шығыс түрік қағанаты болып бөлінеді. Шығыс түрік қағанаты орталығы Орхон өзен бойы болды. Олар қазіргі Монғолия және Қытай шекараласында орналасқан. Ал олар ұзақ уақыт Қытайлармен соғысып өздерінің тәуелсіздігін қорғады. Батыс түрік қағанатын туралы айтатын болсақ, олардың астанасы Сояқ қаласы, қазіргі Жетісу өңірінде өмір сүрген. Бұл мемлекет Іле мен Талас өзендерінің бойында өмір сүрген. Ол қазіргі оңтүстік Қазақстан және кішкене Қазақстан шығыс бөлігі. Батыс түріктердің билеушісі Тонжабху қаған. Елді күшейтіп, қалаларды дамытты. Салда мен Ұлы Жібек жолына қараған адам болған. Үшінші айтатын мемлекет ол Түргеш қағанаты. Түрк қағанатынан кейін Жетісу жерінде жаңа мемлекет пайда болады. Ол Түргеш қағанаты. Негізін қалаған Үшкілік қаған. Мемлекеттің астанасы Суяб қаласы болады. Жазғы ордасы Мыңбұлақ жері болады. Түргештер Жетісу мен оңтүстік Қазақстан аумағында өмір сүрген. Және олар сол жерлерді қорғау үшін көп соғысқан болады. Ең атақты билеушісі Сұлу қаған, немесе Сүзеген деп те көбісі таниды. Олар Арабпен және Қытай мен көп соғысқан. 751 жылы Атылақ шайқасында Қытай әскерін жеңуге үлес қосты. Түргештер кезінде ақша соғу және қолөнер жағынан өте жақсы болған. Бірақ ішкі талас пен қароқтардың шабуылынан кейін мемлекет 756 жылы құлады. Төртінші айтатын еліміз ол Қароқ қағанаты. 756-940 жылдары арасында болған. Қароқ тайпалардың негізгі қонысы Алтай мен Тарбағатай жері болған. Түргеш қағанатын құлаған соң Қароқтар Жетісуда өз билігін жүргізді. Түргеш қағанатын Түргеш қағанатын орнына солар келді. Астанасы Баласағұн қаласы болды.
Қаруқтар Ұлы Жібек жолының бойындағы қалалар мен жерлерді дамытқан. Егіншілік пен қолөнер ісімен айналысып, 9 ғасырда Тараз, Құлан, Мерке сияқты қалаларда өмір қайнаған. Қаруқ ислам дінін таратушы ел ретінде саналады. Және олар Қарахан мемлекетінің құрылуына себепкер болды. 5-ші айтатын мемлекет ол Оғыз мемлекеті. Олар 9-11 ғасырлар арасында болған. Оғыз мемлекеті Сырдарияның ортаңғы және төмен ағысында өмір сүрген. Батыс Қазақстанда құрылған. Оғыздар 24 тайпадан тұрады. Астанасы Янгигент қаласы. Оғыздар негізінен көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Кейбір бөлігінде егіншілікпен және саудамен де айналысқан. Олар хазарлармен және қимақтармен соғыс жүргізген. Оғыздардың ішінен кейін атақты Сәлжұқтар әулеті шыққан. Олар кейінгі мұсылман әлемінде үлкен рөл атқарды. 10 ғасырда Оғыз мемлекеті әлсіреп, Қыпшақтардан жеңіліп ыдырап кетті. Келесі айтатын мемлекетіміз ол Ұйғыр қағанаты. Түркі қағанатының орнына Орта Азияда келген Ұйғыр қағанаты болып саналады. Олар қазіргі Монғолия аумағында Монғолия аумағындағы Орхон өзені бойында өмір сүрді. Астанасы Орды Балдық қаласы болды. Ұйғырлар мәдениет пен жазу өнерін дамытты. Буддизм және манихей діндерін ұстанды. 840 жылы Енисей қырғыздардың шабуылынан кейін мемлекет жойылды. Ұйғырлардың бір бөлігі кейіннен Шығыс Түркістанға, қазіргі Қытай жеріне қоныс аударған. Келесі айтатын болсақ, ол 10-12 ғасырлар арасындағы мемлекеттер. Біріншісі Қарахан мемлекеті. Олар 940 жылдан 1212 жылға дейін өмір сүрген. Қарахан мемлекеті түркі халықтарының алғашқы мұсылман мемлекеті болып саналады. Ол 940 жылы баласығында құрылған. Қарахан әулеті ислам дінін мемлекеттік дін ретінде қабылдады. Астанасы бастапқыда Баласағұн болды, кейін Самарқандқа ауысқан. Қарахан билеушілер қалаларда мешіттер мен медреселерді көп салып, дінге, ғылымға, мәдениетке көп қараған. Осы дәуірде ұлы ғұламалар шықты. Олардың бірі Жүсіп Баласағұн, Махмұд Қашқари сияқты адамдар шыққан. Бұл мемлекеттің 10 ғасырдың соңында батыс және шығыс бөліктерге бөлініп, кейін Қарақытайлардың билігіне өтті. Келесі айтатын мемлекетіміз ол Қарақытай мемлекеті. 1128-ден 1213 жылдар арасында болған. Қарақытай мемлекеті Жетісу мен Шығыс Түркістан жерінде құрылды. Олардың билеушісі Гурхан деп аталды. Астанасы Баласағұн қаласы болды. Қарақытайлар жергілікті түркі халықтарының өз билігін орнатып, салық жинады. Мемлекет біраз уақыт күшейді, бірақ кейін наймандардың шабуылынан кейін әлсіреп, 1213 жылы Қарақытайлар толық жеңіліп, тарих сахнасынан жойылып кетті. Келесі айтатын ел ол Қимақ Қыпшақ бірлестігі. Қимақтар Алтай мен Ертіс өзенінің бойында мекендеген. Оларды орталығы Имахия қаласы, Қимақ мемлекеті 9 ғасырда күшейіп, көрші елдермен сауда жүргізді.
Кейін Қыпшақтар билікке келіп, қимақтардың орнын басты. Осылайша Қыпшақ хандығы құрылды. Қыпшақ хандығы туралы айтатын болсақ, 11-13 ғасырлар арасында болған. Қыпшақтар 11 ғасырда Алтайдан Дунайға дейін кең байтақ даланы биледі. Олардың жерін көбісі Дешті Қыпшақ деп таниды. Астанасы Сығанақ қаласы болды. Қыпшақтар екі қанатқа бөлінді: шығыс және батыс. Шығысында Жайықтан Алтайға дейін, батысында Жайықтан Дунайға дейін жерлер болған. Қыпшақтар көрші елдермен әсіресе Хорезм және Киев Русьмен және Византиямен байланыста болған. Қыпшақ халқы кейін қазақ халқының этникалық тобына кіреді. Келесі айтатын мемлекет ол Хазар мемлекеті. 7-10 ғасырларда болған. Хазар Солтүстік Кавказ бен Еділ ортасында мекендеген. Олар түркі тектес халық болып саналады. 12 ғасырда Хазар қағанаты құрылып, 7 ғасырда Хазар мемлекеті құрылып, астанасы Итил қаласы болды. Хазарлар ұзақ уақыт бойы Еуразия даласында ең ірі мемлекет болды. Олар сауда жолдарын бақылап, арабтар мен византиялармен қатынас орнатып, бірақ кейін Киев Русьмен соғыста әлсіреп 10 ғасырда жойылды. Келесі айтатын мемлекеттер ол шағын олар Найман, Керей және Меркіт мемлекеттер. 12 ғасырда қазіргі Монғолия мен Шығыс Қазақстан аумағында бірнеше тайпалық бірлестіктер өмір сүрді. Біріншісі Наймандардың жері Ертістен Тарбағатайға дейін болған. Астанасы Балықты қаласы. Олар әскери және саяси тұрғыдан күшті болған. Келесі керейлер. Орхон мен Керуен өзендерінің бойында өмір сүріп, астанасы Битөбе болды. Керей ханы Торы мен оның ұлы Маркус Шыңғыс ханмен одақ құрды. Келесі мемлекет ол Меркіттер. Селенга мен Орхон аралығында мекендеген. Оларды түркі-моңғол тайпаларының бірі болып табылады. 12 ғасырда Шыңғыс ханға бағынады. Осының бәрін қорытындыға келе, 11-12 ғасырлар аралығында Қазақстан жерінде көптеген түркі мемлекеттер болған. Олар саяси және мәдени, рухани тұрғыдан қазақ халқының қалыптасуына үлкен үлес қосқан. Осы мемлекеттердің бәрін бір-бірімен ұлы дала өркениеті байланыстырады. Түрік, Түргеш, Қарулық, Қарахан, Қыпшақ сияқты мемлекеттер тек әскери ғана емес, мәдениет және діннің дамуына үлкен үлес қосқан. Ислам дінінің енуіне де қатты үлес қосқан. Қала мәдениетін дамытқан. Қазіргі қазақ мемлекетінің тарихын бастауы болған. Осылайша 6-12 ғасырға дейінгі мемлекеттердің ұлттық тарихымыздан алтын қазығы болды. Бүгінгі тәуелсіз Қазақстан сол мыңжылдықтар бойы қалыптасқан мемлекеттердің арқасында қазақтар осындай дәрежеге жетті деп ойлаймын.